Талдықорғанда ішкі істер саласының қызметкерлеріне жаңа автокөлік кілттері тапсырылды. Арнайы құрал-жабдықпен қамтылған 93 автокөліктің бәрі де Қазақстанда құрастырылған. Олардың 80% жол талғамайтын көліктер. Жаңа техника жақында ғана құрылған жол-патрульдік полициясының жедел әрекет етуіне себепші болмақ. Осылайша департамент қарамағындағы көлік саны 1000-нан асты. Жалпы облыстық ішкі істер органдарының материалдық-техникалық базасын нығайту мақсатында соңғы 3-4 жылда 4 миллиард теңге қаражат бөлінді. Ендігі міндет қоғам тыныштығын сақтап, қылмыспен күресті күшейту. 19 ауданға бүткіл кезекші бөлімдерге УАЗ патриот беріп жатырмыз. Тез уақытта барады, жаңа автокөлік сынбайды. Сол үшін менің ойымша бұл үлкен қылмыс ашуға жігер білдіреді деп, көмек көрсетеді деп ойлаймын.